дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы дабыл қағуда әлемде эпид ахуал қайта ушықты жаңа омикрон штаммы 57 ел елде анықталды жаһанда соңғы аптада өлім көрсеткіші 10% артты осыған орай еуропада ревакциналауды үш айдан кейін жасау ұсынылды ал вирустың таралу бойынша ақш алдыңғы орында әлемдегі соңғы эпид жайлы тілші бене өткен аптада әлемде 4 миллион адам коронавирус инфекциясын жұқтырды елу екі мыңнан аса адам көз жұмды дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының хабарлауынша алдыңғы күндермен салыстырғанда жаңа жұқтыру жағдайлары екі пайызға өлім көрсеткіші 10 пайызға артқан өткен апта көрсеткішімен салыстырғанда өлім саны он процентке өсіп елу мыңнан аса адам қайтыс болған соңғы апта бойынша ең көп жұқтыру жағдайы ақш тіркелген бестікке германия Олы Британия, франция және ресей кіреді вирус шықтырғандар арасында дельта штамы анықталғандар үлесі 99,8 пайыз ал омикрон штамы вирус шықтырғандардың 0,1 процентінен анықталған альфа бетта және гамма штаммдарының үлесі 0,1 бүтін пайыздан төмен жаңа омикрон штамы елу елде анықталған Олы Британия билігі жаңа шектеу шараларын жарелады. бұған елде омикрон штаммының кең етек жаюы себеп Дәргерлердің айтуы бойынша соңғы күндері ұлыбританияда омикрон штаммын жұқтырған науқастардың саны күн санап артып барады осыған орай премьер министр борис джонсон келесі аптадан бастап англияда ковид жаттар енгізілетінін хабарлады вакцина қабылдағанын айғақтайтын құжаты жоқ адамдар енді мейрамханаларға бара алмайды сонымен қатар тұрғындарға мүмкіндігінше үйден жұмыс істеуіне тура келеді барлық қоғамдық орындарда бетперде кию режимі қайта енгізілмек ал вирус жұқтырғандар мен олармен қарым қатынаста болғандар міндетті түрде карантинде отырып тест тапсыруы керек германиядағы пандемия кезеңіндегі өлім жетімнің жалпы саны жүз ге жетті ал ақпан айынан бастап алғаш рет коронавирустан қайтыс болғандар саны бір тәулікте 500-ден асты вирусология институтының мәліметтеріне сәйкес 24 сағат ішінде коронавирус инфекциясын жұқтырудың жаңа 69.601 тоғыз жағда етір келді сингапурда енді тек вакцина алған тұрғындар ғана коронавирустан тегін емделеді ел билігі вакцинация курсын алмаған тұрғындарға коронавирусты емдеуге ақы төлеуді тоқтатады денсаулық сақтау министрі он е күн хабарлағандай коронавирус инфекциясынан сауғу қымбат емдеу талап етеді ал науқастардың басым бөлігі вакцина қабылдамаған адамдар тегін емдеу 12 жасқа дейінгі балалар мен медициналық көрсеткіштеріне сәйкес иммундауға жатпайтын азаматтарға ұсынылады украина президенті владимир зеленский вакцинация үшін азаматтарға 1000 гривен аудару туралы заңға қол қойды шамамен ол екі жеті рубльге тең украина тұрғандары бұл қаражатты 19 тоғызыншы желтоқсаннан бастап пайдалана алады Осақшаға спортсалға, спорт кинотеатрға театрға мұражайға көрмеге баруға немесе украина аумағында саяхат жасауға билет сатып алуға болады коронавирусқа қарсы екпенің аралық дозасын бастапқы вакциналау аяқталғаннан кейін үш айдан кейін негеуге болады мұны еуропалық дәрі дәрмек агенттігі ұсынды қазіргі жағдай бойынша аралық дозаны алтайдан кейін салдыртуға кеңес берілген алайда қазіргі кезде қолда бар ақпаратқа сәйкес қоғамдық денсаулық сақтау жөн деп тапса аралық дозаны бастапқы вакциналау аяқталғаннан кейін үш айдан кейін негуге болады деді денсаулыққа қауіп және вакциналау стратегиясы департаментінің басшысы Марго кавалери португалия билігі жиырма бір әуе компаниясы мен алты жолаушыны санитарлық талаптарды бұзғаны үшін жауапқа тартты бірінші желтоқсаннан бастап әуежайға қонған барлық туристер коронавирус тестінің теріс нәтижесін ұсынуы тиіс егер азамат тестілеуден өтпеген болса әуе компаниясына айыппұл салынады бұл ереже тоғызыншы қаңтарға дейін қолданыста болады Дүние жүзілік денсаулық сақтау ұйымы міндетті вакциналауды соңғы шара деп санайды дегенмен аустрия билігі 14 жастан жоғары ел азаматтарына екпе салдыруды міндеттеп отыр аталған санатқа аяға ауыр әйелдер алта ішінде ауырып шыққандар және екпе салдыруға рұқсаты жоқ адамдар кірмейді равиль ашығали қызметі